Қандай балалар жаттығу жасаймыз? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Алға 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Жарайсыңдар балалар, спортпен шұғылданып, үнемі жаттығу жасап жүретін балалар қандай болады айтыңдаршы? Шымыр! Жарайсыңдар, шынықсаң, шымыр боларсың деп айтады. Енді дене шынықтыру сабағын білесіңдер ғой, а? Сендердің сүйікті сабақтарың шығар, я? Осы дене шынықтыру сабағының ең маңызды ережесі қандай білесіңдер ма? Сапқа тұрамыз. Сосын? Жаттығу жасағанда ештеңе жемейміз. Біз жұт қоямыз оны. Иә. Тағы қандай нұсқаларың бар? 1-2-ге саналып, ойындап ойнаймыз. Жарайсыңдар, барлық нұсқаларың дұрыс. Ендеше бір-бірімізді таныстырайық. Алдымен сенен бастасақ. Менің атым Шерхан. Менің атым Еркежан. Менің атым Халид. Менің атым Инкар. Біз бүгін спорт туралы әңгімелесеміз. Ал айтыңдаршы, спорттың қандай түрлерін білесіңдер? Шерхан, мәселен, сен қандай спорт түрін білесің? Футбол. Оны қалай ойнайды? Оны теуіп, гол салып, командаға бөлініп ойнайды. Жарайсың. Ал Еркежан, сен қандай спорт түрін білесің? Шахмат. Шахмат? Ой, шахматта жүгіреді ма? Не істейді шахмат ойнайды? Шахматта тынысып отырады, сосын фигуралармен жүреді. Жүріс жасап ойнайды, иә? Иә. Жарайсың. Ал Халид, сенің нұсқаңды білейік. Сен қандай спорт түрлерін білесің? Баскетбол. Баскетбол. Сосын? Сосын бокс. Бокс? Боксты қалай, бокспен қалай айналысады, көрсетші бізге? Боксты қолмен ұрады. Қолмен ұрады, иә? Осылай-осылай. Жұдырықтасады, иә? Иә. Жарайсың. Ал Инкар, сен қандай спорт түрін білесің? Баскетбол. Баскетбол ойыны. Оны қалай ойнайды? Оны 6-6 бөлініп ойнайды. Оның негізгі мақсаты бұл қарсыластың себетіне доп салу. Жарайсыңдар, достар, мен сендермен мақтанамын. Бағдарламамызды түсіруге атсалысқан BI Жұлдыз қоры мен Лимиория ойын-сауықтық орталығына алғысымызды білдіреміз. Достар, бүгін біз спорт тақырыбы турасында әңгімелесіп жатырмыз ғой. Міне бүгін бізге Халид ерекше бір спорт түрінің құрылғыларын ала келіпті. Боча деп аталады екен. Бұл ойында ақ доп қалай аталады? Джекбол деп аталады екен. Ақ доп ана жерде тұр. Көк допты берейін ала ғой. Екі қызыл доп. Халид, саған. Және де Еркежан. Және Шерхан. Енді осы доптарды бочаның ережесі бойынша кімнің добы ана джекболға жақын болады, сол команда жеңіске жетеді екен. Ендеше көктер мен қызылдар ғой, а? Ендеше Инкар, бастай. Иә. Бұл асы ойынын ұқсай ма? Ал, қолы тәттілік. Опа, кетті. Сонымен ойын бітті, иә? Кім жеңді? Қызылдар тобы. Ұлдар жеңді ма? Иә. Ұлдар жеңді. Қыздар, ұлдарды құттықтап қояйық. Сендер мұңаймаймыз, құтты болсыңыздар. Міне балалар, біз Халидтің арқасында жаңа бір спорт түрімен таныстық, иә, боча деген спортпен. Қандай ерекшелігі бар екен, бәрін білдік. Енді осы бочаның басты добы джекболды алайық, және бір-бірімізге тілек айтайық. Шерхан, сен сондай сыпайы, әдемі бала екенсің, бақытты бола ғой. Еркежан, сен мейірімді қыз екенсің. Халид, сен өте күштісің. Инкар, сен өте жақсы ойнады. Жарайсың. Сіз өте көңілді екенсіз, осындай көңілді бола беріңіз. Рахмет, Инкар, айтқаның келсін. Ал достар, не тұрыс? Кімде қандай өнер бар? Өнер көрсетейік. Үш бақтым. Ең бірінші бақтым, халқым менің. Соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, қор болмаймын, қымбат тарақ алтыннан нарқы менің. Енді кезек Еркежан, сенде қандай өнер көрсетесің? Мен гимнастикадан өзімді жасаймын. Ой, жарайсың, қандай әдемі өнер. Біздің Еркежан нағыз болашақ көркем гимнастиканың чемпионы, қолдап қояйық. Жарайсыңдар. Ал Халид, сен ортаға шақырамыз? Мен қараты қатысам. Жарайды, ендеше ортаға шық. Каратэден өзіңді көрсетесің, я? Әке күшідан! Кеу! Кеу! Қайталаймыз, қайталаймыз. Елеміз, я? Жарайсың, Халид. Мен баскетбол үйірменге қатысамын. Себетке саламыз ғой, допты? Иә. Дәрдеп салуға тырысқан сәттілік. Ой, жарайсыңдар. Бірден себетке допты салдың, енді сенде тағы бір өнер бар, қателеспесең. Ал ендеше, Іңкар, сенің әніңді тыңдайықпыз. Халық әні Гүлдер айым, иә? Иә, халық әні. Жарайсың, сәттілік. Ақ көңілі қызайын, әннің майын, жас дәурен шалқып жатқан айдындайын. Астынан алты қырдың шыққан дауысым, жетсекен құлағына қалқатайдың. Ақ гүлдер айым, күн мен айым, ұшарға қанатым жоқ, не қылайын. Жарайсың, Іңкар. Болашақта үлкен жарық жұлдыз болуыңа тілектеспін. Сонымен спортты сергеткен менің алтын достарым, сендермен бүгін танысқаныма өте-өте қуаныштымын. Бәріңе де болашақта жарқын армандарыңа жетулеріңе тілектеспін. Ендеше, бәріміз бас қосып тұрғанда неғып тұрмыз? Суретке түсейік естелікке. Келіңдер.